Барлықтарыңызға сәлем қыздар, сіздермен бірге тағы да қолөнер арнасы. Бүгін сіздерге осындай керемет сақиналардың түрлерін жасап көрсеткім келеді. Видеоны көрмес бұрын арнама тіркеліп, лайк басып қолдап кетіңіздер. Бізге қажет заттар сия көк түсті хрустальды тастар және алтын түсті бисер қажет. Және бисерге арналған лескамен жұмыс жасайтын боламыз. Қайшы. Ең алдымен лескамызға 4 бисерді өткізіп аламыз. Және екі басын бірдей қылып ұстап, осы бисерімізді ортасына қарай апарамыз. Осында бір моншақты өткіземіз. Және екінші басын осы моншақтың ортасынан өткіземіз. Мінекей, сонда бізде гүліміздің жартысы пайда болды, қараңыздар. Енді осында біреусіне 3 бисер, біреусіне 1 бисер өткіземіз. Мінекей, енді осында 3 бисер тұрған жерді алдыңғы 2 бисерінен мына жақтағы лескамызды өткіземіз. Мына тұрған 2 бисерден өткіземіз. Ортасынан. Мінекей, екеусінен өткіздік. Енді осыны тартатын боламыз. Сонда бізде гүліміз шықты. Мінекей. Енді қараңыздар, осы жерде екеусіне бір-бірден бисер өткіземіз. Және екеусінде төмен қарай сырамыз. Және осында бір моншақ өткіземіз. Осыны енді екінші жақты осы моншақтың ортасынан өткіземіз. Тартамыз. Қараңыздар, енді осында біреусіне 3 бисер, біреусіне 1 бисер өткіземіз. Турап жаңағыдай қайталаймыз. Енді осының екеусінен ортасынан лескамызды өткіземіз. Мінекей, сонда бізде уже 2 гүліміз пайда болды. Енді тура жаңағыдай тағы да қайталаймыз. Екеусіне бисер өткіземіз. Бір-бірден. Және осында 1 моншағымызды өткіземіз. Тура жаңағыдай тағы да қайталаймыз. Ортасынан өткіземіз екінші жақтағы лескамызды. Енді осында біреусіне 3 бисер, біреусіне 1 бисер өткіземіз. Мінекей, екеусінен тағы да қайталап өткіземіз ортасынан. Дәл осылай қайталай бересіздер. Өздеріңіздің саусақтарыңыздың размеріне қарай осылай қайталап шығасыздар. Міне қыздар, мен өзімнің саусағымның размеріне қарай осылай қайталап шықтым 8 рет. Енді осында екеусіне 1 бисерден өткіземіз. Және мына ортада тұрған 2 бисерден өткіземіз. Енді мына екінші жақты да дәл осылай мына тұрған 2 бисерден өткіземіз. Міне қараңыздар, енді осы жерде мына тұрған шетінде тұрған бисерден лескамызды өткіземіз. Және енді осы тұрған лескамызға ине өткізетін боламыз. Инемізді өткіздік. Енді осында 1 бисер аламыз. Мына тұрған бисерден өткіземіз. Және ортадағы 2 бисерден өткіземіз. Және мына тұрған бисерден өткіземіз. Осында тағы да 1 бисер өткіземіз. Дәл осылай барлығын қайталап шығасыздар. Ортада тұрған 2 бисерден өткіземіз. Және мына шеттегі, және осында тағы да 1 бисер өткіземіз.
дәл осылай барлығын қайталап шығасыздар және екінші жақты да дәл осылай қайталайсыздар. Міне қыздар, біз барлығын жасап болдық. Екі бетті де жасадық. Қараңыздар, сонда бізде осындай керемет сақина шықты. Енді орнына тұрған лескамызды бірнеше рет қайтара байлап түйетін боламыз. Және артық жерін кесіп тастаймыз. Міне қыздар, біздің сақинамыз осындай әдемі болып шықты. Қараңыздар, менде мұнда тағы да түрлері бар. Өздеріңізге ұнатқан түсте жасап алсаңыздар өте керемет шығады. Мінекей. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған қолөнер арнасы. Tell me what's wrong and why you